Ол Шел ауданында қазіргі таңда мынау базарға барып, жаңағы жаздық перде алуға барып, мына саудагерлермен сөйлесіп, мына 2000 теңге бар қалтамда, 300 теңгеге 2300-ге берем деді. Сол 300 теңгесін бір өтіп баратқанда тастап кетейін, берсей десем, мына саудагерлер жоқ, мен бермеймін деп, мына 300 теңгеге күні қарап қалғандай, соншалықты жаңағыдай адам деп есептемей шығарып салды. Енді айтайын дегенім, мынау фирмадан мынандай заттардың бәрін кәсіпкерлерге жаңағы төмен бағада береді. Бұл енді неше есе қосып жатыр, біз білмейміз. Сосын мынау краска әк сататын бір магазин бар, Шорабаевтың конторына қарама қарсы. Сол жерде мынау дәл жолда тұрып алған сататын жерлері өте тар, халық жүретін жолға заттарын қойып қойған. Осыны тәртіпке салуға болмай ма, Шорабаевтың кісілеріне айтатын, жұмысшыларына. Мынау адам жүре алмайды, ығы-жығы. Анарада дастарханын жайып тұрады, күлеңкісін жайып тұрады. Былай өте алмайсың, былай өте алмайсың. Соны енді реттеп қоюға болмай ма, кеңдеу жерге ауыстыруға сол кісілерді. Бір бөлме бар, сол бөлмеге қойып қойған. Сол бөлмеден алып, өте тар, халық жүретін жолға киліктіріп қойып қойған. Ол красканы, әкті, дастархан, күлеңкі бәрін. Соны енді реттеп, мынау халық жүретін жолды ашып қоюға болмай ма, базардың бастығына айтатын. Мына саудагерлеріңіз деген алаңсыз қасқырдан бетер болып баратыр ғой. 200 теңге, 100 теңге, 50 теңге жетпей қалса, жоқ, бермеймін, бере алмайым деп. Ниеттеріне қара тігіліп, сол жаңағы тапқан ақшаларының бәрін жаңағы ана дүниеге алып кетпейді ғой. Мысалы, краска әк сататын бұрышта тұрған кісілерге басқа жерге ауыстырып, жаңағы халық жүретін жаңағы жолдан былай шығарып қоюға болмай ма, ол кісілерді кеңдеу жерге, тар жерге дастарханын жайып, тар жерге күлеңкісін жайып отыр. Не деген масқара, не деген сұмдық. 300 теңгеге күні қарап қалдым әлде. 300 теңге өмірі ма саудагерлеріңіздің? Былай өткенде берем, көшіп кетіп баратқан жоқпыз десек. Жоқ, мен бермеймін деп, адам деп есептемей. Вообще, заң бойынша тұрған жерлері дұрыс емес. Кеңдеу жерге ауыстыру сұраймын. Халық жүретін жерден аластату сұраймын. Сол отырған жерлері халық жүретін жер негізі заңында. Осы мәселені тексеріп қолға алуды сұраймын. Әбдіғани Шорабаевтың назарына, осы видеомды ұсынамын.